Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Мадина. Біз бүгін үй жағдайында сұлы жармасынан ботқа дайындаймыз, яғни каша жасаймыз. Ол үшін бізге осындай құрғақ сұлы жармасы қажет болады. Оны осындай стаканменен өлшеп аламыз, 1 стакан. Оның үстіне қайнап тұрған ыстық суымызды құямыз. Бір жарым стакан ыстық су құямыз да, оны жақсылап араластырамыз. Бетін жауып, 10-12 минутқа қалдырамыз. Мінекей байқасаңыздар, біздің жармамыз жақсы бөртіп шықты, үлкен болып ісінді. Енді оның үстіне 1 стакан сүт құямыз. Сүттің температурасы маңызды емес. Орташа отқа қойып қайнатамыз. Осылай қайнаған кезінде өзі қоюлана бастайды, видеодағыдай. Жеті-сегіз минут көлемінде қайнатамыз. Дәміне қарай тұз, қант саламыз. Мен 1 жарым ас қасық көлемінде қант салдым. Егер тәттіні жақсы көрсеңіз, көбірек салуыңызға болады. Жақсылап араластырамыз қанты ергенше. Енді түсіріп, осылай бөліп құямыз. Үстіне осылай сары май саламыз. Ыстықтай салсаңыздар, сары май жақсы ериді. Мінекей бізде сұлы жармасынан дайындалған ботқамыз дайын болды. Өте дәмді, жеңіл ас. Үй жағдайында жақындарыңызға, балаларыңызға дайындап беріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.